эфирде ақпарат студияда Алла Гаврина, Сурда Аудармада, әріптесім Самал Нұрым. Қайырлы күн. Елордада президент Қасым Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен үкіметтің кеңейтілген отырысы өтті. Әлеуметтік экономикалық көрсеткіштер мен алдағы жоспарлар пысықталды. Қазір бізбен әріптесім Дарын Сағитов тікелей байланыста. Дарын, үкімет отырысында тағы қандай мәселелер қаралды? Қаңтар оқиғасы еліміздің қалыпты өмірін түбегейлі өзгертті. Президент Қасым Жомарт Тоқаев жиында осыған айрықша тоқталды. Соңғы мәліметтер бойынша бизнес 100 миллиард теңгеден астам шығынға ұшырады. Енді жаңа үкіметтің алдында еліміздің экономикалық әлеуетін тол қалпына келтіру міндеті тұр. Бұл өте маңызды. Ең бастысы азаматтарымыздың табысын арттыруымыз қажет, деді президент. Жиында сондай-ақ еліміздің былтырғы әлеуметтік экономикалық дамуы қорытындыланып, 2022 жылға арналған іс-қимыл жоспары пысықталды. Өткен жылы экономика 4%-ға өскен, алайда инфляция деңгейі межеден асып 8,4%-ді құраған. Үкімет отырысы туралы толық ақпаратты алдағы шығарылымдардан көре аласыздар. Алла, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, күтеміз. Президент жүктеген 108 тапсырманың 44-і орындалған. Премьер-министр үкімет отырысында осыны баяндады. Атап айтсақ, аймақтарда қоғамдық тәртіп қалпына келтірілді. Коммуналдық қызметтерге тарифтердің өсуіне жарты жылға мораторий енгізілді. Жанар жағармай мен газға шекті баға белгіленді. Үкімет жанындағы отандық кәсіпкерлер кеңесі құрылды. Утилизациялық алымдар мемлекетке берілді. Жеңілдетілген автонесие бағдарламасына 100 миллиард теңге бөлінеді. Эконом-класстағы көліктер сатып алу үшін осындай көлемде қаражат қаралып отыр. Бұл туралы премьер-министр үкімет отырысында айтты. Сондай-ақ газ бағасы 2024 жылға дейін өзгермейді. Табиғи және тауарлық газдың бағасы 2 жыл бойы сақталады. Ішкі нарық қосымша 150 мың тонна сұйытылған мұнай газымен қамтамасыз етілмек. Премьер-министр табиғи монополиялар субъектілеріне қызметінің ашықтығын арттыру және олардың инвестициялық бағдарламаларды іске асыруын бақылау жөнінде шаралар қабылданатынын жеткізді. Өзге тақырыптар, Алматыда бизнесіне залал келген 260 кәсіпкердің шығыны өтеледі. Соңғы бір тәулікте 36 азаматтың өтінімі қабылданған. Оның 5-і бюджеттен, қалғаны қайырымдылық қоры есебінен қаржыландырылады. Арнайы комиссияның есебі бойынша 456 миллион теңге өтемақы төленеді. Ең алдымен шығыны 5 миллион теңгеден аспайтын шағын бизнес ұйымдарының өтініші қаралып жатыр. Кәсіпкерлік нысандарға келтірілген шығынды өтеу үшін қолданыстағы ережелерге түзетулер енгізілді. Мәселен, кәсіпкерлерге жеке адвокат жалдауға мүмкіндік беріледі. Сот сараптамасын жүргізуге бағытталған қызмет бюджет қаржысы есебінен өтеледі. Алматыда көктайғақтан жол көлік оқиғалары күрт көбейді. 10 адам түрлі жарақат алған. Полиция департаменті тұрғындарды жолда сақ болуға шақырып отыр. Қазір бізбен әріптесім Қуан Нұрақын тікелей байланысқа қосылып тұр. Қуан, қайырлы күн. Зардап шеккендердің жағдайы қалай қазір? Қайырлы күн, Алла. Бүгін таңғы 6-дан Алматыда 25 жол көлік оқиғасы тіркелді. Полиция департаментінің мәліметінше Әл-Фараби даңғылының Жароков пен Сейфуллин көшелерімен қиылысқан тұсында 10-нан аса темір тұлпар соқтығысқан. 10 адам түрлі жарақат алды. Дәрігерлер қазір олардың жағдайы қалыпты дейді. Ауыр жарақат алғандар жоқ. Кешелі бері еріп жауған қардың кесірінен түнде көктайғақ болып, көлік қозғалысына қиындық тудырды. Оған қоса қалың тұман түсіп, айналаны көру мүмкіндігі де шектелді. Тәртіп сақшылары ауа райының құбылуына байланысты жүргізушілерге ара қашықты сақтап, жолда абай болуға шақырып отыр. Қазгидрометтің хабарлауынша осы аптада күн құбылмалы, ауа райы тұрақсыз болады деп болжанған. Алла, біздегі бар ақпарат осы. Сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Қуан. Жалғастырайық. Түркістан облысында бір тәулік бойы хабарсыз кеткен жолаушылар табылды. Бес адам 7 ақпан күні сағат 12-лер шамасында жеңіл автокөлікпен Егізқара ауылынан Ынталы елді мекеніне жолға шыққан. Алайда олар хабарсыз кеткен соң туыстары құтқарушылардан көмек сұрады. Тұрғындарды іздестіруге өңірдің 9 құтқарушысы арнайы техникамен шығып жолаушыларды 10 шақырым жерден тапты. Олар Егізқара ауылының тұсында қар құрсауында қалып қойған. Бәрі дін аман. Үстердің кезінде Кентаудан Егізқараға шығып еді. Майдан талдарды. Сонменен боран боп кетіп жолда қап кеттік. Сол енді мынау құтқарушылар келіп, бұл кісілерге енді рахметіміз, алғысымыз көп.
Елімізде карантин кезінде шекарадан өтуге қойылған шектеулер жеңілдейді. Коронавирусты таратпау жөніндегі ведомствоаралық комиссия отырысында осындай шешім қабылданды. Енді қазақстандықтар мен елдіктердің кіріп шығуына кедергі болмайды, яғни визасыз режимі бар және тікелей әуе қатынасы бар елдерге барыс келіс жасауға рұқсат. Сонымен қатар қазақстандықтар үшін шетелге шығуға шектеу мерзімі 2 есеге қысқармақ, яғни азаматтар 15 күн аралығында шекара салады. Тек бір талап шетелден келгендердің барлығында 72 сағатқа жарамды ПТР нәтижесі болуы міндетті. Айта өтейік, бұл шаралар экономикалық белсенділікті арттыруға, ішкі туризмді дамытуға және инвестициялық ахуалды жақсартуға бағытталған. Елде коронавирус жұқтырғандар саны азайып келеді. Өткен тәулікте 2004 жағдай тіркелген, 12 адам қайтыс болды, 9867 науқас айығып шықты. Десе де 2 мегаполис пен 9 облыс қызыл аймақта тұр. Өңірлердегі эпидахуалды бағалау матрицасына сәйкес Нұр-Сұлтан, Алматы қалалары, Алматы, Ақтөбе, Ақмола, Шығыс және Батыс Қазақстан, Қарағанды, Қостанай, Павлодар, Солтүстік Қазақстан облыстары қауіптің жоғары деңгейінде. Сары аймақта Атырау және Жамбыл облыстары тұр. Жасыл аймақта Шымген қаласы, Қызылорда, Маңғыстау, Түркістан облыстары. Індетке қарсы вакцинаны толық алған қазақстандықтардың саны 8.822.430 адам, оның 600 мыңға жуығы жеткіншектер. Ақмола облысында жалған вакцина паспортын сатқан медицина қызметкерлері жұмыстан шығарылды. Бұл туралы облыстық денсаулық сақтау басқармасы хабарлады. Өңірде өткен жылы екпе құжатын саудалау дерегі бойынша 8 қылмыстық іс тіркелген. Әлі тексеріліп жатқан да бар. Кінәсі дәлелденген 3 қызметкер сот шешіміне сәйкес жұмыстан қуылып, оларға айыппұл салынды. Ал жыл басталғалы мұндай заңсыздық тіркелген жоқ. Ал Павлодар облысында жүздеген вакцина паспортын сатқан дәрігерлерде сатып алған азаматтар да амнистияға ілігіп жазадан құтылып кетті. Былтыр шілде айында облыс орталығындағы 2 емхананың қызметкерлері ұсталған еді. Олардың арасында медициналық мекеменің меңгерушісі, дәрігер және 2 медбике болды. Тергеу барысында олар қылмыс жасағандарын мойындап, мемлекетке келтірілген шығынды толықтай өтеді. Дерекке қарағанда олар вакцина паспортын 10 мың теңгеден 20 мың теңге аралығында сатқан. Орташа ауыр қылмыстық істі полиция сотқа жібермей тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай жарияланған амнистия шеңберінде тоқтатты. 14 ақпаннан бастап барлық мектептерде оқушылар дәстүрлі оқу форматына көшеді. Бұл туралы коронавирустың таралуына жол бермеу жөніндегі ведомствоаралық комиссия отырысында айтылды. Еске салайық, алдыңғы жиында 600 балаға дейін оқушысы бар мектептер ғана офлайн білім алатыны хабарланған еді. Ал Қырғызстанда халықтың коронавирусқа қарсы вакциналау науқаны жалғасып жатыр. Жергілікті тұрғындарға негізінен Синофарм, Спутник V, Pfizer және AstraZeneca екпелер салынады. Ақштағы Джонс Хопкинс университетінің есебінше Қырғызстанда пандемия басталғалы 200 мыңға жуық адам коронавирус жұқтырып, 2905 тұрғын қайтыс болған. Ел халқының 17% немесе 1.100.000-нан астамы COVID-ке қарсы толық иммундалған. Ақшта коронавирустан қайтыс болғандар саны 900 мыңға жетті. Вашингтондағы ұлттық кафедралық соборда құрбандарды еске алу рәсімі өтіп, қоңырау соғылды. Бір минуттық үнсіздік сақталып, шырақ жағылды. Құрама штаттарда бұндай рәсімдер COVID-тен қаза тапқандар саны 100 мың адамға көбейген сайын ұйымдастырылады. Айта кетсек, ақш пандемиядан ең қатты зардап шеккен елдердің бірі. Індет басталғалы бұл елде 77 миллионға жуық адам коронавирус жұқтырған. Австралия толық вакцина алған шетелдіктер үшін ақпанның 21-де шекарасын ашады. Мұны ел премьер-министрі Скотт Моррисон мәлімдеді. Оның сөзінше екпе салдырмағандар Австралияға кіру үшін арнай өтініш жазып, отелде карантиннен өтуге тиіс. Жергілікті үкімет өзге елдердің азаматтары үшін шекараны 2020 жылы наурызда жапты. Былтыр қарашада омикрон штамы табылғалы 2,4 миллион адам коронавирус жұқтырған. Оған дейін мұндай науқастар саны жасыл континентте 200 мыңға да жетпепті. Ал пандемия басталғалы бұл ел COVID-тен 4250-ге жуық адам жоғалтқан.
Түркиядан Ауғанстанға қайырымдылық пойызы жетті. Онда 750 тонна жүк тиелген гуманитарлық жәрдем тұрғындарға таратылады. Түркия ішкі істер министрі Сүлейман Сойлуның мәліметінше, Ауғанстанда 13 миллионға жуық бала көмекке зәру. Ал Біріккен ұлттар ұйымының дерегінше, мұндағы халықтың жартысы аштыққа душар болған. 9 миллиондай тұрғын босып кетті. Миллиондаған бала мектепке бара алмай отыр. Үйіммен оның серіктестері 2022 жылы Ауғанстанда гуманитарлық апаттың алдын алу үшін 4,4 миллиард доллар қаржы жинау туралы әлемге үндеу жолдаған. Бас хатшы Антонио Гутерриш миллиондаған ауғандықтың құрылуы мүмкін екен ескертіп, халықаралық қауымдастықты Ауғанстанның бұғатталған активтерін босатуға шақырды. Елгоралай Қызылорда облысында мемлекеттік қызметшілердің штаттық саны биыл 330 орынға қысқарған. Қазір аймақтағы мемлекеттік мекемелерде 3345 адам еңбек етеді. Жыл аяғына дейін штаттағы орындар қайта сүзгіден өтіп қысқарту әлі де жалғасуы мүмкін. Бүгінде мемлекеттік қызметшіге қойылатын талап жоғары. Былтыр агенттік өкілдерімен аталған салада 665 заң бұзушылық анықталған, ал облыстық әдеп кеңесінде 61 мәселе қаралған. Соның ішінде 10 лауазым иесі тәртіптік жауапкершілікке тартылса, өрескел құқық бұзғандар да жұмыстан босатылған. Сондай-ақ мемлекет қызметтен теріс себептермен 27 адам босатылды. Мемлекет қызметтің беделін түсіретін құқық бұзу жасаған үшін 2 адам. Лауазымнан босату түріндегі тәртіп жаза қолданылған 3 адам. Және басқа да теріс себептермен 22 адам босатылған. Батыс Қазақстанда полицей поезда ауырып қалған аяғы ауыр әйелді құтқарып алды. Оқиға Ақсай станциясынан 4 шақырым қашықтықта. Орал Алматы поезда болған. 8 айлық жүктілігі бар 38 жастағы келіншек кенеттен ауырып қан кеткен. Поез шұғыл тоқтатылып жедел жәрдем шақыртылған, бірақ станциядан қашық айдалада тұрғандықтан дәрігерлер ол жерге бара алмаған. Сол кезде оқиға орнына бірінші боп жеткен желілік полиция бөлімінің бастығы Мұқатай Аяпов әйелді көтеріп алып күртік қарда өтіп көлігімен ауруханаға жеткізген. Келіншекке кесіртілігі жасалып, аман есен қыз бала дүниеге келді. Спорт жаңалықтары. Аралас жекпе-жектен кезекті жеңісіне қол жеткізген қазақстандық спортшы Шавкат Рахмонов елге оралды. Алматы әуежайында жеңімпаздар жақындары мен жанкүйерлері қошеметпен қарсы алды. Ол Лас-Вегаста өткен турнирде гаяндық Карлстон Харристі тізе бүктірді. Кездесу 3 раундқа жоспарланған еді. Жерлесіміз 1-ші раундта қарсыласынан басым түсті. Спортшы бұған дейін 2 рет жекпе-жекке шығып, екеуінде де жеңіске жеткен. 27 жастағы Шавкат мансабындағы барлық 15 жекпе-жегін мерзімінен бұрын аяқтап, өзіндік рекорд орнатты. Алдағы мақсатым әлемдік ареналарда Қазақстанның атын асқақтату дейді өзі. Сезім бәрі керемет. Осындай Қазақстанға қуаныш әкеп отқаным өте қуаныштымын, жеңіске жеткеніме. Алдымен со қолдау көрсеткен Қазақстанның жанкүйерлеріне алғысымды айтамын. Тағы да осы 2 бой өткізетін ойым бар. Енді қазір кішкене демалып, осында командамен ақылдасып, бапкерлерімізбен содан кейін хабарлаймыз, қашан келесі жекпе-жегіміз болады. Бейжіңдегі ақ олимпиада жалғасып жатыр. Бүгін қазақстандық спортшыларымызда жарыс алаңына шығады. Сағат 14:20-да биатлоннан Александр Мухин мен Владислав Киреев, 16:25-те қашықтықта конькимен жүйткіден Дмитрий Морозов және 13:50-де шаңғы жарысы. Спринттен Ангелина Шурыга, Виталий Пухкало, Евгений Величко, Ирина Быкова, Ксения Шалыгина мен Надежда Степашкиналар қазақтың намысын қорғайды. Айта өтейік, ақ олимпиаданы Қазақстан және Қазспорт телеарналарынан тамашалай аласыздар. Спортшыларымызға сәттілік тілейміз. Алда ауа райы болжамы. Жүздескенше. Армысыздар, 9-шы ақпан сәрсенбіге арналған ауа райы болжаммен таныс болыңыздар. Солтүстіктің басым бөлігінде жауын шашынсыз көшпелі бұлт шығады. Петропавлда күндіз 9, түнде 16 градус суық. Көкшетауда сынап бағанасы күндіз -6, түнде -17 градусты көрсетеді. Қостанайда синоптиктердің болжамы бойынша қар жауады. Ауа температурасы күндіз 0-6, түнде 12 градус төмен. Павлодарда күндіз 13, түнде 18 градус суық. Орталыққа қарай ойса, Қарағандыда күн ала бұлтты, күндіз 7, түнде 14 градус суық. Жезқазғанда қар жаумақ, термометр бағаны күндіз -6, түнде -11 градусты көрсетеді. Еліміздің шығысында көшпелі бұлт шығады, Семей мен Өскеменде күндіз 6, түнде 14 градус суық.
Батыста күн бұлтты, Оралда күндіз минус 4, түнде минус 9-ды көрсетеді термометр бағаны, Атырауда күндіз 1, түнде 5 градус суық. Ақтөбеде күндіз термометр бағаны 7, түнде 11 градус суықты көрсетеді. Ақтауда күндіз 7, түнде 1 градус жылы. Күнгейде күн құбылмалы, Талдықорғанда мәселен қар жауы мүмкін, сынап бағанасы күндіз 0, түнде минус 7 градусты көрсетеді. Қызылордада күн ала бұлтты, күндіз 4 градус жылы, түнде 6 градус суық. Түркістанда күндіз 6 градус жылы, түнде минус 4. Таразда қар аралас жаңбыр жауы мүмкін, күндіз 2 градус жылы, түнде 7 градус суық. Мегаполистерге келетін болсақ, Шымкентте көшпелі бұлт шығады, күндіз 6 градус жылы, түнде термометр бағаны минус 4 градусты көрсетеді. Алматыда қар жауы мүмкін, ауа температурасы күндіз 0-ден 1, түнде 4 градус төмен. Нұр-Сұлтанда жауын шашынсыз көшпелі бұлт шығады, ауа температурасы күндіз 0-ден 7, түнде 13 градус төмен. Назар аударып тыңдағандарыңызға рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.